Assalamualaikum kadirli Kasport telerinasının körmendere Kazakstan Respublikasının tavelsinin 30 yıldığı jene Jambıl Jabayev'tin 175 yıldığına oray Öner Gökbar Respublikalıq turnerinin şımıldığın türgenimizde biraz gün boldı. Mine sonun kezikti oyunun sizlerin nazarlarını kosunu oturmuz. Taraz qalasındağı Äulieta Atçabarı Jambıl oblısında ersekler arasındağı 20-sinşi Kazakstan Respublikasının çempionatı ötken sol çempionatın ayasında biyıl birinci ret Öner Gökbar deyitin ülken bir joba jüzege astı. Sahnada jürgen jigitler atka qonıp mineki dalanın şağın jutıp tamaşa önerdi körsetip kalın iyilikti jurtka usunuda endişe berekesin tilekti. Bugün öner körsetin komandalarmen tanıstırayık. Elorda öner qurama komandası men Akbola öner quraması komandası bul eki quramanın jetekçisi bir osı jobanın үйлестірушісі досым жаттан қатарып. Ендіше команда құрамдарын айтайық. Бүгін Ақмоланың жігіттері мынадай тізімде өнер көрсетеді. Бекжігіт Батыр, Олжабаев Жоламан, Шахризат Сейдахмет, Азамат Асқарұлы, Марғұлан Сәрсенбеков, Алтай Беймен, Жан Сұлтан Сәбет, Айбек Кенеш және Ілес Көпбосынұлы дейтін азаматтар. Бірі әнші, бірі асаба. Қысқасы өнердің айналасында жүрген жігіттер. Ал Елорда Өнер Көкпарының командасы мынадай тізімде Әлібек Ізбасаров, мемлекеттік күзет қызметі президенттік оркестрінің солисті, әрі қарай Құрманғазы Наурызбай, Дүйсенбек Қуанышбек, Керімбаев Бекжан, Көпжасар Алдабергенов, Игіліков Сайлаубек, Ермахан Аймахан, Нұрдәулет Нұрсейітов, Мухаммед Саид Бағашаров, Нұрдәулет Амантай. Міне осы жігіттер дәстүрлі әнші, музыканттар, театр актерлері бүгін құрамда бар. Театр актер демекші бүгін біздің студиямызға арнайы келіп жайғасқан Өнер Көкпарының бүгін шүгесінде дейін айтып беретін тағырмамен таныстырып өтейік. Ендеше Нұрсұлтан қаласы музыкалық жас көрермен театрының директоры Асқат Максимұлы Маямеров мырза бүгін біздің студиямызда отыр. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Енді атқа қонған жігіттерді көріп өзіңіздің де бір делебеңіз қозып отырған шығар. Иә, арасында да көк бар. Адамның бір рухын жандыратын, намысын қайратын, жігерлендіретін бір сондай керемет спорт түрі ғой. Сондықтан қазіргі уақытта мына Досымжан Таңғатаровтың ұйытқы болуымен осындай өнер әлеміндегі біздің жігіттеріміздің өнер көкпары арқылы бүкіл республиканың жас ұрпағына, біздің жас буынға үлгі көрсету, мен ойлаймын, бұл керемет ғанибет дүние. Сондықтан енді сахнада, экранда батырларды сомдайтын сол көкпар туралы фильмдерге, телехикаяларға түсіріп жүрген жігіттер бүгін шын мәнінде ел алдына кәдімгі нағыз көкпар додасына шығып жатыр. Қуаныш, мен екі актерім отыр, осы қатысып жатыр. Иә, Аймахан Ермахан мен Мұхаммед Саид Бағашаров. Міне алғашқы есепте ашылды елордалық Нұрсұлтандық екі команда. Негізі бұл екі команда бір жерде жаттығы бір-бірін өте жақсы біледі. Енді бір адамның жетекшілігіндегі жұм ғой. Ақмолалықтар осылайша есеп ашып бастап кетті. Бұл командада мына Батыр Бекжігіт дейтін азамат бар, ақмолалық. Енді бұл жігіттің енді ойнасы жалпы өнер көрсетуі ерекше, кәдімгі кәсіби спортшылармен бірдей деңгейде өнер көрсетіп жүр. Бәрекелді. Міне жаңағы мынау салымды салғаннан көрініп отыр. Жоламан Олжабаев. Салым салған. Үшінші нөмірді өнер көрсетті. Шахризат Сейдахмет деп жазып жіберген екен. Протоколда қате кеткен секілді. Бірақ бұл жерде Жоламан Олжабаев әнші және музыка пәнінің мұғалімі бұл жігіт. Бәрекелді. Ойын өте қызу жүріп жатыр. Себебі расында да бір алаңда, бір кеңістікте бірге дайындалып жүрген жігіттер дәл осылай болады деп ойламаған болар. Себебі жеребе бұлардың тағдырын шешті. Енді бір қаладан барып тұрған жігіттер мінекей Ақмола командасы болып, Елорда командасы болып ортаға шығып жатыр. Енді біздің Ақмоламызды, осы Елордамыздың алғашқы атауы ғой. Кейін елбасымыз Астана қаласын өзгертті. Қазір Елордамыз Нұрсұлтан қаласы деп аталып жатыр. Жалпы мені қуандырады осы Нұрсұлтан қаласындағы өнер саласындағы мәдениет мекемелеріндегі жігіттердің бос уақытын осы ұлттық спортты насихаттауға, дәріптеуге арнап жүргендері. Бұл әсіресе мынау қазіргі студент,
коллеж қабырғасында оқып жүрген студенттерге үлкен жарқын үлгі. Жаңа мен айтып жатырмын, Нұрсұлтан қаласы музыкалық жас көрермен театрынан қатысып жатса, соның бірге Әзірбайжан Мәмбетов атындағы мемлекеттік драма және комедия театрынан үлес көп болсын деген баламыз қатысып жатыр. Сонымен бірге тағы бір кино театр актерларымыз Жансұлтан Сәбет, және сонымен бірге Азамат Асқарұлы және Қазақстан дауыс жобасының жеңімпазы белгілі әнші Шахризат Сидахмет те осы ортада жүр. Сонымен бірге жаңа айтып жатыр, президент оркестрінде жүрген біздің әншілеріміз бірге жүр. Құрманғазы Наурызбайда. Қысқасы, өнердің ортасында жүрген жігіттер көкпардың ордасына келіп, мінекей әдемі өнер көрсетіп жатқанын бірнеше күннен бері айтып отырмыз. Қатар эфирге шығып жатыр. Қазір енді мінекей елорда өнер көкпарының ойыншысы Серкен тақымға басып алған, өте әдемі, мәренің үстінде, бірақ ат жүрмей қалды ғой, әттеген ай. Енді сәл айналдырып алып келіп тастауға болады. Мұхаммед Сайт ұстап отыр, 5-ші нөмірлі Мұхаммед Сайт Бағашаров. Қолынан айырылмай тұр. Өте жігерлі, қарулы жігіт. Кішкентай кезінен асы жайлауында өскен жігіт біздің Мұхаммед Сайт. Осы Мұхаммед Сайт та, Ермахан да Бақталас деп аталатын көкпар ойын туралы көп сериялы фильмге қатысты. Тамаша. Көкпардан алыс емес дейсіз ғой. Ауылда өскен жігіттер. Атта тақымды сездіре алады. Міне қазір сытылып ақырындап шықты. Тізгінді тартып тұрып қазір 2-1 ақмолалық жігіттердің арасынан айласын асырып кетуі керек. Бірақ әзірге мүмкіндік болмай жатыр. Ақмола командасының жігіттері де осал емес екен. Айдағы құрып, жан жақтан қоршап, мәреге жеткізбей жатыр салын салатын жерге. Әлде болса сол Мұхаммед Сайт Серкеге тақымына Серкені басып алып жүр, бірақ мәреге жақындай алмай жатқанын көріп отыр. Ақмолалықтар бірдей 4-1 ойыншысымен қорғанып жатқанын көрдік. Мұхаммед Саиттың қолының қарулығы сондай, мінекей 2-ші минутқа қарай кетті, салымнан айырылмай жаңа. Қазір алмастырды Құрманғазы Наурызбай. Қазір Серкен тақымға басқан, алайда ақмолалық жігіттер тартып алған болатын. Дәурен Айтжанов, бұл жігіт өзі асаба, өзі әнші. Азамат Асқарұлы тартып алған. Актер, әнші, бағанадан бері Асқат ағамызда айтты. Енді 15 минутқа қысқарған тағы бір ескерте кетейік. Ережеге сәйкес екі команда бір таймда 15 минут ойнайды. Негізгі ұзақтығы көкпардың 20 минут екен, тағы бір естеріңізге саламыз. 15 минуттан екі тайм, 30 минут бойы аттың үстінде жігіттер өзара көкпар тартысады. Әзірге есеп 1-0, ақмолалықтар алды. Ә дегенде ойынның алғашқы минутында салын салып есеп ашып ақмолалықтар бастаған, одан әрі қарай есепті теңестіруге қазір елордалықтар бастады. Наурызбай Құрманғазы қазір енді 7-ші нөмірдегі Алтай Бимен мен өзара жекпе-жекке шығуда. Көкпардың негізгі бүгінде енді бұрын қазандықта ойнатты, қазір жерге, яғни мәреге шабатын болды ғой. Қазір осы жекпе-жектің рөлі өте жоғары. Өйткені жекпе-жектен алып шыққан ат ұшқыр болатын болса, өзі барып салым салуға мүмкіндік бар. Одан қала берді әртесіне пас алмасу арқылы, енді спорт тілінде пас деп жатамыз, Серкен алмастырып беріп ұшқыр атқа берісетін болса, онда тағы да салым салуға сондай бір мүмкіндік мол. Сондықтан жекпе-жекке баса назар аудару керек. Қазір ақмолалықтардың тәжірибесі мол секілді көрініп тұр осы жерде. Иә, екеуі де бір-біріне болмай жүр. Екі команданың жекпе-жекке шыққан көкпаршылары. Мен мұнарада бір көріп отқаным, тағы да осында көкпар сатында біздің қазақтың жылқысының ақылына, айласына таңғаласың. Себебі жылқының үстінде отырған жігіттер әрине салымды алғысы келеді. Сол жылқылар бірге үстінде отырған сол жігіттерге көмектескендей маған әсер қалдырады. Қарап отырсаң, бір-бірімен қағып әбден жылқылардың өзі де дағдыланған мына көкпарға. Дұрыс айтасыз. Сондықтан мен мына Жамбыл облысындағы керемет көкпарға шабатын жылқыларды көріп отырып та таңғалып отырмын. Сол елдің азаматтарына да мың алғыс. Әсіресе мынау осы өнер көкпарының өткізілуіне атсалысқан, қолдаған
мынау Алтайс группа компаниясының бас директоры Әлібек Әсемекұлына да мыңдап алғыс. Себебі бұл ойынды қолдау арқылы расында да бұл қазақтың руханилық құндылығын қорғау, қолдау, қазақтың рухын бектету. Әрбір жігіт осылай қолдау жүретін болса, біздің рухымыз әрі қарай аспандай береді дейсіз ғой. Дұрыс айтасыз. Ат үстінде қазақ, тақ үстінде қазақты бекер айтпайды ма? Меніңше Ермахан. Иә, Ермахан мінекей салым салды. Есеп 1-1. Жарайсың. Тамаша салым. Тамаша. Керемет, керемет болды Ермахан. Риза болып отырмын. Ермахан да Шымкент қаласында туған, кішкентай кезінен осы 6-7 жасынан бастап атқа отырып, әкесіне тыңдамай өз айтады жиі-жиі. Көкпар десе ағай делебем қосады, көкпар менің өмір сүру салтым деп. Мені көкпардан бөлеп қарау мүмкін емес деп. Міне соның дәлелін көріп отырмыз қазір. Қасқат пен әдемі бір тамаша салым салды, есеп теңесті қазір. Қайтадан жігіттер шабуылдың бәрін жаңадан бастайды, тактика қайтадан жаңадан қойылады. Өткені ақмолықтар бұған дейін бірден үлесіммен озып тұрған еді. Қазір енді дәл салды, ептілігін көрсетті. Аймахан Ермахан Пердеханұлы. Сіздің театрдың актері бұл жігіт. Сахнада да, кинода да жақсы өнер көрсетіп жүрген біздің Ермаханның бүгін керемет осындай бір жігерлі, ерекше ойын көрсетіп жатқаны көңілден шығып отыр. Енді жерде жатқан серке ат тұяғының астында жаншылып, екі команданың өкілдері де барынша сол серкені жұлып алуға тырмысуда. Дегенмен қол жетпей жатқанын айтайық. Алайда мінекей Ақмоланың жігіттері енді ала берген кезде сол Ермахан қайтадан қасқат пен серкені тақымға басып алды. Ермахан әлде болса серкені тақымға басып келе жатыр. Өзі тақым күш палуан екен. Бағанадан бері тақымына түссе серкені қасындағыларға беріп жатқан жоқ. Алайда батыр бек жігіт қазір серкен жұлып алғанын көрдік. Бекжан артынан Бағашар Мұхаммед Сайт кеп қазірде осы ойынның ішінде. Бекжан да жүр. Бекжан Керімбаев Нұрсұлтан қаласы жастар театрының актері. Басында да бұл жігіттерді театр сахнасын көрген бөлек екен. Енді ол жерде де жаңағы батырларды ойнайды, қазіргі заманауи кейіпкерлерді сомдайды ғой. Ал мұнарада бұл бәрібір образ дейсіз. Образ ғой. Ал мұнарада шын жігіттердің кәдімгі жігітке тән көкпарды тарталатындай бүкіл қасиеті сынға түсіп жатыр. Сондықтан мен өзім көріп тәнті болып отыр. Қазір делебем қозып отыр. Экранның ар жағындағы біздің телекөрермендеріміз де солай отырған болар. Бізде енді көкпарда жасқа шектеу жоқ. Өзіңізде атқа мініп амандық болса көкпардың ортасын жүрген кезді көрейік енді. Бәрекелді. Бұйыртса. Не ортада жекпе-жек. Жекпе-жек тағы басталды. Жамал ағамыздың ысқырығымен, пәрменімен, Ермахан Аймақан Алтай бимен деп жазылған екен. Тағы да бір түсінікті болу үшін айта кетейік, құрметті көрермен. Сары жейдедегі Ақмоланың командасы. Бұл команданы таптап отырған бапкер Ерғали Жоламанұлы, команда жетекшісі Досымжан Таңатаров. Енді Досымжанның есімі қайта-қайта айтылып жатыр. Өте дұрыс. Себебі біздің елімізде өнер барысы қандай бір 3 жыл бойы қазір керемет республика жұртшылығын сүйсінтіп келе жатыр. Сондықтан осы көкпарға байланысты ойлайтынбыз. Мінекей Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Досымжан Таңатаров ұйытқы болып, өнер көкпары өзінің жалауын желбіретті. Бірінші рет республикалық турнир өткізіп. Ақмоланың атынан шығып отырған Марғұлан Сәрсенбеков, асаба, музыкант, сары жейдеде өнер көрсетуде. Көк атпен әзірге қарсыласын жолатпай тұр. Марғұлан мен екеуі, Ермахан екеуі кәдімгідей. Енді 2 минут уақыт беріледі бұл жекпе-жекте серкені көтеру үшін. Егер 2 минуттың ішінде жерден көтерілмейтін болса, онда атта адам да ауысады. Қазір екі команданың да уақыт ұстап жүретін жөн жоқ. Бөркін жерге құлап кеткен, бірақ оған қарайтын шама жоқ бұндай уақытта. Енді бұл жерде Марғұланның бөркі құлаған екен. Оп-оңай еліп алды да басына қайта кетпеді. Жалпы осындай бір жекпе-жек алаңқайының пайда болған мен ойлаймын, көкпардың бір спорт түріндегі ауқымын одан сайын кеңейткен сияқты. Себебі осы арада жекпе-жекке келген кезде бетпе-бет кездесіп екі адам
өздерінің бір жағынан күшін де көрсетеді, бір жағынан қарулығын көрсетеді, бір жағынан көкпарды қаншалықты кәсіби меңгергендігін көрсетеді. Иә, енді тәуелсіздік алған жылдардан бастап көкпар ойыны осы командалық жүйеде жүзеге аса бастады ғой. Бүгін енді 30 жылға жуық уақыт болды. Бірнеше рет ереже өзгерді. Бірақ осы жекпе-жек алаңы жекпе-жек өзгерген емес. Баяғы ережеде бар тұғын әлі де сомен келе жатыр. Қазандық тіпті философия өзгеріп кетіп жатыр кейбір кездерде көкпарда. Бірақ осы жекпе-жек орнында қалды. Өйткені жаңа өзіңіз айтқан сөзіңіздің жаны бар. Жекпе-жек дейтін өзім мынау. Жекпе-жек өнері деген қазақты талай апаттан аман сақтап қалған дүние ғой. Сондықтан бұның көкпарда орын алуы заңдылық. Қазір енді ақмолалық өнерпаздың негізінде Алтай Бимен деген жігіт Жігіт Сұлтаны дейтін жобаның жеңімпазы өзі. Сол Жігіт Сұлтаны нағыз Жігіт Сұлтан дейтін сөзге лайықты болу үшін көкпарда да өзінің есесін жібермеуге тиіс. Бірақ қазір Ермахан Серкені тартып алуға тырысқан еді. Батыр көк атпен келіп көлденеңнен жұлып кеткенін көрдік. Енді жылдамдықты қосу керек. Әлі келді. Батырдың алға қарай шапқан кезінде ағайынның да қиқулап айғайға басқанын байқадық. Өте жылдам шабуылға ұласып кетті бұл дүние. Және салам! Қазір енді төрешінің шешімін күтейік. Серке тиіп жатыр ма? Жоқ. Салым саналмай қойды. Салым саналған жоқ. Ондағы негізгі себеп мынау Серкенің бір қылының өзі мәре сызығына тиіп жатса, онда саналмайды. Бұл көкпардың ережесіне сәйкес нәрсе. Бұл енді өнер көкпарына келген жігіттерге кішкене жеңілдікпен қарауға болар еді дейтін де пікір туындауы мүмкін. Бірақ басынан бастап осылай балан жастан деген секілді осылай үйретіп алған дұрыс шығар. Мына екінші рет қайтарып көрсетіліп жатқан кезде мына жаймен ғана көрсетіп жатыр. Әттеген ай деп отырмын. Расында да анандай жерден қандай еңбекпен алып шықты, сондай айырылмай. Әбден мінекей мәре сызғына жеткен кезде тіпті төрешілер осындай шешім қабылдағаны әттеген ай деген көкейге. Бірақ енді ереже бәріне бірдей, жалпыға ортақ. Солай, солай. Иә. Ал енді мінекей сол Ақмоланың жігіттері тағы да Серкені тақымға басып алған. Бөрігін аспандатып бұл жол тағы да Марқұлан Сәрсенбеков. Бөріктің астындағы байлайтын бау үзіліп кеткен ғой деймін, соған қарағанда қайта-қайта бөрігі түсіп қалып жатыр. Тақымға міне оң аяқтың тақымына Иксанның ортасын әдемілеп тұрып қысты. Ащы белден қысқан көкпар ешқашан тайқымайды. Мәреге қалай жетіп бара жатыр қазір. Елордалықтардың қорғанысы ой-ой-ой-ой-ой. Әлібек. Әліпбек Ізбасаров, құрметті көрермен, мемлекеттік күзет қызметі президенттік оркестрінің солисі. Мемлекеттік күзет қызметінде тек солист, жалпы күзетте жүрген жігіттер емес, солистердің өзінің қандай қарулы екенін байқадыңыз ғой. Әрине. Иә, осылайша алғашқы тайм аяқталды. Өте тартысты ойын болып жатыр. Есеп 1-1. Шауып келіп тақымнан шығарған сәтте жұлып алып кеттік кәдімгі. Қолынан бір матаны жұлып алғандай, шүберекті жұлып алғандай бір күйге түсіп кетті. Осындай Әлібек сияқты қарулы жігіттердің ойынын көрген кезде көкпар тартып оңай сияқты көрінеді. Алайда аттың үстіне қонған кезде, дәл осы көкпардың алаңына барған кезде бұл оңай шаруа емес екенін бірақ сезуге болады. Өйткені осы көкпар тартып жүрген досымжан ағаларымыз келіп өнер көкпардың алғашқы ойындарын бізбен бірге комментаторлық қызмет атқарған кезде осындай мәселенің барлығын көтерген болатын. Ал ендеше алғашқы тайм аяқталды. Есеп 1-1. Ал екінші тайм енді жан алысқан, жан беріскен ойын болатын сөзсіз. Алғаш таймда ең қызық сәттер сіздердің назарларыңызда, сәлден кейін екінші таймда қайта қауышамыз. Алыстамаңыздар.
Өнер көкпар жобасының аясында тағы да бір керемет кездесу. Бір өңірдің қос командасы, бір азаматтың қос командасы қазір өнер көрсетуде. Бұл Ақмолалық Батыр Бекжігіт қала еліп алып кетті. Батыр Бекжігіт сонымен мәренің үстінде салым болуға тиісті. Я тим жатқан жоқ секілді негізі мәресі ғана ешқандай да. Төрешінің шешімін күтем. Салым, я салым, салым, салым. Енді бұндай еңбекті ақталу керек қой енді қанша. Өте керемет. Есеп 2-1 болған сияқты. Анадай жылдамдықпен старттан шыға салып, кішеңбірде жатқан Серкені жұлып алып, оны тақымға басып, үлгеріп, ешкімге жеткізбей барып енді мәреге тастау, бұл екінің бірінің қолынан келмейтін шаруа құрметті көрінеді. Енді дәл осындай дүниені қалай бағалауға болады өзі? Шеберлік деген осы, расында да керемет. Мына отыруының өзі жаңа айтқандай тепе-теңдікті сақтау екпінмен келді ғой, өзің қарап отқандай мінекей. Сондықтан меніңше шеберлігі ақталып төрешілер тарапынан да ұпай есептелді. Ғажап. Жалпы мына көкпарда Серкенің салмағы әртүрлі болады. Ересектер арасында 35 келіге дейін, жастар мен жасөспірімдер арасында 18 келі, балалардың арасында 15 келі деген секілді. Қазір осы өнер көкпарындағы жігіттерге негізі 22 келіге дейін бекітіп берді. 22 келілік көкпар Серке тасталып жатыр. Енді әрқайсысының салмағы әртүрлі болғаннан кейін инерциясы да әртүрлі ғой. Жаңа өзіңіз айтпақшы, мәреге шауып келген кезде соның барлығын есептеу керек. Құдды бір күнде 22 келіні тартып жүрген жігіттер секілді өнер көрсетіп жатыр қазір мына Ақмола мен Елорданың өнер көкпары. Ақмолалықтар бір салма айырмашылығымен алға шықты. Бағанада дәл осындай болған. Ә дегенде Серкені тақымға басып Батыр кеткен болатын. Батыр қазір тағы да тісіндегі қамшыны сауырдан ұрып-ұрып атты біраз алға қарай шығарып алу керек болған, бірақ енді көкпардың оң жағынан басып алуға өзі икемді атты. Тақымға салып Батыр расында да осы команданың бірден бір шабуылшысы сияқты 4-ші нөмірлі құлады ғой. Құлады, аттан құлап қалды. Шахризат ештеңе етпейді, енді туған жерінің топырағына бір аунап қайта тұрып кетеді ғой. Ай-ай-ай-ай-ай. Бағанағыдай жылдамдықпен келемін деп ойлап қалды ғой деймін. Мен екі командадағы жігіттерге де, Елордада, Ақмолада ойнап жүрген жігіттер маған бөтен жігіттер емес, барлығын танимыз. Біздің осы Елордамыздың өнер кеңістігіндегі мықты-мықты жігіттер ғой. Сондықтан екеуіне де мен қазір жанкүйер болып отырмын. Расында да керемет қызу ойын жүріп жатыр. Төреші ысқырықпен тоқтатты. Бұл жерде енді жалпы командалық тартыс болады. Расында да басқадағы өте дұрыс дүние айтып отырсыз. Жалпы мына өнер көкпарында біз бір командаға жанкүйер болмауымыз керек. Біз қазақтың өнеріне, біз қазақтың көкпарына жанкүйер болуымыз керек. Өнер мен спортты бүгінгі таңда бөлек қарап, екеуіне екі түрлі көзқараста жүрміз ғой. Бірақ спорт деген өнер. Өнер дегеніміз спорт, солай емес пе? Құстың қос қанаты сияқты ғой, екеуі егіз ұғым. Өте дұрыс. Оның үстіне біздің ұлттық спортымыз, ол расымен де оны спорт өнер деп бөліп жаруға болмайтын секілді көрінеді. Міндетті түрде, себебі Қажымқан бабамыздан бастап сол нағыз саңлақ спортшыларымыз өнерде де бірге жүрген. Биыл бабамыздың 150 жылдығы. Осындай талай сайыстар өтер. Мінекей 5-ші нөмірлі Мұхаммед Саид Бағашаров алып шықты. Мұхаммед Саид Бағашаровтың атының жылдамдығы өте тамаша екен. Бәрекелді, бәрекелді, бәрекелді. Мұхаммед Саид жақсы келе жатыр. Қап. Бағанада есеп теңестірген осы Мұхаммед Саид болатын. Сонда бір ескерте кетуіміз керек. Бұл жерде бағана Ермахан салды. Ермахан салды ма? Елордадан. Қысқасы сіздің театрыңыздың балалары қайта-қайта салым салып көрсетіп отыр екен ғой. Қазір бір-бірімен шабуылдап жатыр. Екінші кезеңде мен ойлаймын, жігіттер бірін-бірінің айлаларын білді. Кім жақсы шабады, себебі бірінші нөмірлі мына Батыр Бекжігітке елордалықтар шапса, алтыншы нөмірлі Ермаханға Ақмола командасының жігіттері салым салдырмай жүр, сондықтан іштеріндегі лидерлерді, көшбасшыларды білген сияқты. Демек 10 минут артта, 10-ақ минут уақыт қалды деген сөз. Серкен тура жекпе-жек сайыс алаңының ортасына тастау керек. Бұны үлкен шеңбер, ортадағы үлкен шеңбер деп атаймыз. Осы шеңбердің ішінде Серке тура ортада тұрады. Қазір міне Шахризаттың атының аяғы сүрініп қалған екен. Енді аттың сүрінбей азаматтың аман болғаны көкпарда ең басты нәрсе ғой.
Бирок энде бирден ордуна туруп кеткенине караганда Шахерзатка эчтиң болмаган секилде, одан кала бир дале берсе бир оюндан кийин де хабарлашып сөйлөштүк, баары дурус. Аракелди, кайтадан жекпе-жек басталды. Я ортада жекпе-жек. Я Элис Элишер ортада. Акмола командасы. Элис мына азыр кулап түштү. Элис Азербайжан Мамбетов атындагы театрдын белди актёру Турсунбек Кабатов башчылык жасап отурган театрда. Ал жанында Рине биздин Ермахан музыкалык жас көрүмөн театры. Эки театрдын ортосунда жакшы сайыс болуп аткан сыякты. Экөө да жаш актёр. Көкбардын алаңында ошондой сайыс болгон менен өмүрдө жок чыгар энди. Экөө да көрүмдөр. Рине өмүр. Арине. Не азыр Элис тагы да кайтпайт экен. Ай ширкин ай. Элис десе Элис Серкен азыр адемилеп туруп жерден көтөрдү, бирок такымга дурус баскан жок. Ермахан жабысып келе жатыр. Ермаханга тамаша мүмкүнчүлүк кой негизи мына алдына карай өңгөргөндөн кийин. Ар жагында кайтадан алып кетти, элеп алып кетти. Тагы сол эл ордалык керемет дода болуп жатыр. Мухаммед Сайт айрылмай тур. Биздин эки балабыз эки жагынан келип. Ермахан келди. Ермахан не болуп калды? Бул атына алды неге айрылып калды экен? Энди атпен Серкени ар дайым колдостоп туруу оңой чарба эмес го, жан жактан кагып жатыр атпен. Содан кийин амалсыз тастап кетет. Курмангазы Наурзбай азыр Серкени такымга баскан. Курмангазы Наурзбай ашчы белден адемилеп туруп сол такымга басып алды. Астындагы каскатор мен азыр тіпті карага да келет экен. Мэриге карай жеткип бара жатканын көрүп отурмуз. Корганыста жүргөн Ирлан Жансултан Сабит акмололук Жансултан Советке устатпай кеткен, бирок акмололук мына сары жейдеги жигиттер кадимги араша каумалап жан жагынан. Ия, ошоңо ар жагындагы биздин комментатор әріптесіміз айтып жатыр, Акмола командасының тактикасы мықты деп. Ия, Жансерт Берікқазыл, Берікқазыл деген азамат, алаңдағы комментатор. Бүгін ол жігіттің туған күні, ордалық 30-ға келіп жатыр. Ой, бәрекелді, құттықтап қояйық. Ендеше осындай ұлттық спорт өнерінің жанашыры болып, аман эсен жүрсүн. Сонымен ортода кайтадан жекпе-жек сайысы оюн алаңының сыртына Серке чыгып кеткенден кийин ортодо жекпе-жек сайысы болатыны белгилүү. Негизи мына фаворит көшбашчы деп айтабыз гой спортто командалар болот. Сонун ичинде осы биринчиликке барган кезде Акмола облусунун командасы негизги фавориттердин негиз көшбашчыларынын катарында болгон. Жекпе-жекте Элис пен азыр Мухаммед Сайт Элис алды колуна. Акмола командасынын Элис багынадан бери Серкени жерден көтөрүп кетти. Бул батыр гой. Батыр, батыр кайтадан сол батыр өзүнүн жигит. Бул жигит тактикасы мен. Мына Акмола өнөр көкпөр командасынын капитаны Досумжан Таңатаров монгол десек болот. А капитан дейтин команданы алга сүрүү керек кой. Арине, арине, кайгай жагынан дүлгү болу керек. Караңызчы азыр атты калай токтотот, карсыласты калай сезинет. Саурган мине атпен кеудесимен урган кезде де токтоп барып күндүгү куранып жүргөн бала кой мына айналайын ал келди келди мэренин үстүндө тастау керек салам салам керемет салым болду жарайсыңдар 3-1 эсеп бул таза тагы да 2 салым айырмачылыгы менен акмололуктар алга карай чыкты батыр бийик жигит арасында да батырдың шеберлігін елдің алдында көрсетіп жатыр. Арасында да мақтанып көрсетуге болатындай салым болды. Негізі қазір енді Макгрегордың жаңағы жүрісін салып бір сондай бір елді күлдіріп өзінің бір стилін қалыптастырып енді осындай әдістермен осындай әрекеттермен елдің алдында жатталып қалады енді бұл жігіттер көкпаршы ретінде де өнерпаз ретінде деген сияқты енді амандық болса осылай Макгрегорды танитын балалар соны үлгі тұтатын біздің өсіп келе жатқан өскелең ұрпағымыз бар ғой осындай көкпардан кейін осы батыр бек жігіт секілді Шахризат Сейдахмет секілді Алтай Бимен сияқты бағанадан бері өнер көрсетіп жатқан міне Мұхаммед Саид Бағашаров Ермахан Аймақан деген сияқты жігіттерді үлгі тұтуы тиіс деп ойлаймын мынау бек жігіт бір жағынан талай тойлардың мынау мерекелік орталардың тізгінін ұстап жүрген сөзге де мықты жігіт Элис аттан түсіп қалды Элис бүгінгі ойынның барысында екі рет осылай құлап отыр атта меніңше ана серкеден айырылып қалды қолының қары талды ма екен оның үстіне мына аяғы үзеңгіден шығып кетті ғой содан кейін амалсыз кетіп қалады мына өзі қазақтың жылқысы міне қараңыздар үзеңгіден шығып кеткен тепе теңдікті жоғалтып алған тепе теңдікті әр қайсысы бір ғылым ғой өзі мына қазақтың атбегілік өнері бұл жерде
мына таралгының узун болуу, кыска болуу, үзөңгүнүң катты болуу, жумсак болуу, үлкен болуу, киши болуу деген секилде. Мына жердин курандар болуу, баршасы, баршасы кадимги эсептелип койгон нерсе. Бирөө туура келмей калса, онда дал осындай жагдай аттан кулоо, башка да аракеттер көбөйө берет. Ортада жекпе-жек, жекпе-жек болуп жатыр. Бул жерде Алтай Би мен Акмоланын атынан чыгып отур. Алла Елордалык команданын атынан 2-нчи номердеги Курмангазы Наурызбай. Әнчи, әнчилиги менен болсо видео оператор, өз ән айтып, өз түшүрө беретин жигит. Керемет. Бул жерде де солай өз айтып, өз түшүрө беретин болсо, бул жерде де солай өз жекпе-жекке чыгып, салымдалып, өз салуу керек. Дұрыс айтасың. Тамаша, өзі қазір ең кейіп серкені алып, өзі барып, есеп айырмасын қысқартуға болады. Бәрекелді, біздің ар жақтағы әріптесімізде ең кей деп жаңағы белгі беріп жатыр. Ойынның ары қарай мынау екпіні тоқтамағанын қалап тұр ғой. Дұрыс қой. Мына Алтайдың бағанадан бері жекпе-жекте қайта-қайта ең кейіп жатқанның атының тура сол серкені басқан кезде тұрып қалып жатқанын байқап отырсыз ғой. Сөйтсек, бұл Алтай Бейменнің өз аты екен ғой. Досымжан ағамыз келіп, бәрекелді. Ескертіп жатыр осыны. Яғни мына өнерде жүрген, өнер көкпарына келген жігіттер өз аттарымен ойынға келуі бұл қызығушылықтың артқан деген сөз. Керемет. Негізі, сіз енді театрдың директоры ретінде екі жігітіңіздің, екі сіздің қызметкеріңіздің қалай өнер көрсетіп жатқанын көрдіңіз ғой өз көзіңізбен. Екеуі де команданың көшбасшылары. Енді алдағы уақытта бұл жігіттерге де бір жеке ата беріп қою дейтін жоспарда бар шығар енді. Досымжан ағамыз бір жақсы қора тауып берсе Елордадан ба? Ақылдасамыз біздерді тек бұл екі жігіт емес, сонымен бірге мемлекеттік дарын жастар сыйлығының иегерлері Аян Өтепберген мен Асылхан Төлеповті керемет көкпар тартады. Дәл осы уақытта олар үлкен бір басқа шарада болғандықтан қатыса алмай қалды. Сондықтан бізде 4-5 жігіт бар. Онда сізге салмақ кішкене ауырлау болады екен. Бес ат алу керек, тым болмағанда жаттығуға мінетін деген секілді. Алдағы уақытта енді... Алдағы уақыттың еншісінде меніңше мына ойынның өткізіп жатқанына мен өзім риза болып отырмын. Әсіресе қасиетті әулиеата топырағында өтіп жатқанына риза болып отырмын. Тағы да айтқым келіп отыр. Бұл керемет өз кезегінде. Меніңше жазда Елорда күні қарсаңында осы біздің елордамызда өтіп қалуы мүмкін кубок. Сондықтан қазір ұйымдастыру шаралар жүргізіліп жатыр деп Досымжан таң атарып жиі айтып отырады. Сондықтан жоспарда бар, 6 шілде күні Алла қаласа елбасы кубогіне байланысты өнер көкпарының жарысы өтеді дейтін Елорда қаласында. Бұл өте керемет болады сол. Осыған дайындықты бастау керек енді. Міндетті түрде бастау. Ертең келесі апта емес, бүгін бастап кету керек қой қысқасы. Бәрекелді. Мінекей қазір жекпе-жек болып жатыр. Е, Әлібек Ізбасаров. Елорда өнер көкпар командасының өкілі. Бағанадан бері қолы кәдімгі құрш қол бұл жігіттің. Білегі мықты палуан. Серкен жұлып алып келіп жатқанын көрдік. Бірақ енді қазір Лес көп болсын. Серкен әдемілеп тақымға басқан. Айналайын Лес. Артынан ешкімді ілестірмей тұрып. Ай-ай-ай. Тамаша. Тамаша, тамаша. Есеп 4-1. 4-1. Өте керемет. Елес ақыр дегеніне жетті. Аттан екі рет құлады. Елес жарайсың. Елес жарайсың. Әзірбайжан Мәмбетов атындағы елордамыздағы мемлекеттік драма және комедия театрының актері. Елес тек сахнада емес, мінекей салым салып, бүгін нағыз көкпар шеккенін дәлелдеп жатыр. Ризамыз. Ойын өте керемет жүріп жатыр мінекей. Иә, бейне қайталаудан тағы бір рет байқап көрейік. Рестің салымында ешқандай артық сұрақ жоқ. Мәресінің тура қақ ортасында жатыр. Не керемет. Енді бағанадан бері байқап отырмыз. Жалпы өткенде де Алматының құрамасын көрсек те, Тараздікінде, Шымкентте де көбінесе актерлар өнер көрсетіп жатыр. Театрдың кино актерларының көп өнерін тамашалап отырмыз. Бұл жігіттердің емін еркін осылай көкпарда жүруі, жаттығуға баруы, бұл енді өзіңіз сияқты басшылардың, өзіңіз сияқты азаматтардың арқасы шығар енді. Міндетті түрде осылай шыңдап отыру керек. Бұл жігіттер себебі киноға түсу мүмкін, болашақта телесериалдарға түсу мүмкін, сондықтан өздерінің трюктарын өздері көрсететіндей уақыт аяқталды деп мерзім аяқталды.
аяқталғанын көрсетіп жатыр. Иә, 2 тайм аяқталды. 2 таймға 30 минут, 15-15 минуттан ортасында үзілісі бар. Қысқасы, Ақмола мен Елорданың арасындағы бәсеке мәресіне жетті. Досмұжан Таңатаровтың қос командасы осылайша өздерінің мықтылықтарын анықтады. Ақмола мықты екенін көрсетті. Өйткені Ақмола алдын ала бұған дейін бірнеше уақыт бұрын құрылған, жаттығуды жасаған, әр апта сайын Елорданың төңірегінде көкпар ойнап жүрген, тіпті Ақмоланың кәсіби клубымен өнер көрсетіп, солармен жолдастық кездесу ойнап жүрген команда екенін айта кетуіміз керек. 4-1 есебімен жеңіліс заңдылық енді финалдың жолдамасына жақын қалды. Енді өзімізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Біздің студиямызда әлі жиі көреміз деген үміттеміз. Тек студияда ғана емес, осы көкпардың алаңында да көрейік. Сіздің театрдың, жалпы қазақтың өнерінің, қазақтың көкпарының намысын көтеретін жігіттер көп болсын деген тілек болсын. Рахмет. Өнер көкпарының өрісі кең болсын. Бүкіл Қазақстанның облыс қалаларындағы актерларымыз, әншілеріміз, өнер адамдары осы өнер көкпарының алаңынан табылсын. Бүгінгі жарыстың аяқталуымен мен Досымжанды құттықтаймын. Досымжан Таңатаров бауырымыз себебі екі команданы баттап алып барған Досымжанның өзі сондықтан керемет ерекше дүние болды. Досымжан Таңатаровқа енді Алла қаласа жалпы мемлекеттің құрама командасын шығару керек осы өнер көкпарынан. Оны да алдағы уақытта қарастырады деп ойлаймыз. Өзіңізге үлкен алғысымызды айта отырып, құрметті көрермен, біз өздеріңізбен де қоштасамыз. Қуанышты күндерде, жеңісті күндерде жолыққанша дейміз. Аман сау болыңыздар.